өздеріңмен қайта жүздесіп отырғаныма өте қуаныштымын. Балапан арнасының тікелей эфирінде «Кім тапқыр» бағдарламасы. Эфир жүргізушісі мен, Алихан Ырзахан. Бүгін көктемнің алғашқы күні. Сонымен қатар алғыс айту күні. Бұл күн жыл сайын қазақтардың ынтымағы мен достастығының символы. Қонақ жайлығының көрсеткіші ретінде атап өтіледі. Сондықтан еліміздің бірлігі бекіп, берекесі арта берсін деп тілеймін. Достар, бүгін сендермен ойна ойла ойын ойнаймыз. Оның шарттары мынадай. Экранда 4 сурет көрсетеміз. Қатысушы оның екеуін таңдауы керек. Сосын таңдалған суреттер 8 бөлікке бөлініп, экранның төменгі жағына орналасады. Әр бөлігі арнайы санмен таңбаланады. Қатысушы дәл осы сандарды берілген ұяшықтарға орналастырып, суретті құрастыруы керек. Егер бір суретті құрастыруға 1,5 минут уақыт береді. Егер екі суретті де қатесіз құрастырған қатысушы жеңімпаз атанады. Ал жеңімпаздарымызға Қазақ медиа жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің түрлі тақырыпқа арналған арнал бояу кітапшаларын сыйға тартамыз. Студиямыздың байланыс нөмірі 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8-717-2. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Сәлем, Алихан. Сәлем, есімің кім? Айлин. Айлин, жасың нешеде? 6. Бәрекелді. Қай қаладан хабарласып отырсың? Алматы облысы. Тамаша. Ойын шартымен танысың ғой, иә? Иә. Ендеше бастайық. Ойын экранға берілсін. Некей? Суреттер экранға берілді. Қай суретті таңдайсың? Бірінші. Айлин. Бірінші суретті. Жақсы. Сен гүлдер бар суретті таңдадың. Сеған 1,5 минут уақыт беріледі. Сен сол уақыттың ішінде шапшаң қимылдап, тез ойлап, суретті құрастыруың керек. Сонымен суретті экранға берейік, ойын басталсын. Неке, ойын экранға берді. Сонымен дайынсың ба? Уақыт кетті. Сонымен. Сурет пен санды сәйкестер. Бір қараға. Жақсы. Келесі бөлікті қайда орналастырасың? Үш сұрға. Үш сұрға. О, жарайсың. Сегіз сарыға. Сегіз сарыға. Жақсы. Бәрекелді, келесі. Ке. Жылдамдат. Бес көкке. Бес көкке. Бәрекелді. Бесті көкке қойдық. Ары қарай жалғастырайық тездет. Төрт жасылға. Төрт жасылға. Екі розыға. Екі күлгінге. Суреттің екі бөлігі алды тездет. Жеті ақ. Мысалы, жеті аққа және алты қызылға. Бәрекелді. Сен бірінші суретті дұрыс құрадың. Жарайсың. Енді сен екінші суретті құрауың керек. Сонымен дайын болсаң, суреттер экранға берілсін. Мінекей, қалған үш суреттің қайсын таңдайсың? Айлин, байланысасың ба? Үшінші. Үшінші. Жақсы. Сен ғаламшарлар бар суретті таңдадың. Дәл жаңағыдай тездет және мұқият.
Осылай ойнайтын болсаң, жеңімпаз атанасың. Дайын болсаң, ойын басталсын. Мики ойын экранға берілді. Дайын болсаң, уақыт кетті. Сонымен тездетіп сандармен суреттерді. Бір қараға. Жақсы. Келесі. Қалай? Үш сұрға. Үш сұрға. Бәрі келді. Сегіз сарға. Сегіз сарға. Ооо. Қане тез. Бес көкке. Бес көкке. Бәрі келді. Және кезет. Төрт жасылға. Төрт жасылға. Төрт жасылға қояйық. Жарайсың. Сүреттің үш бөлігі қалды тезет. Келесі қай бөлікті қоямыз? Розмиға, екі розмиға. Екі күлгінге. Қане тез енді? Жеті аққа. Жеті аққа, алты қызылға. Жарайсың, Айлин. Сені құттықтаймын. Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдың. Бүгінгі ойынның жеңімпазы атандың. Айлин, кімге сәлем жолдайсың? Бүгін алғыс айту күні. Ата-анаңа алғыс айтып құттықтасаң болады. Сыныптастарыма, апайыма, достарыма сәлем жолдаймын. Жақсы. Айлиннің достарына, сыныптастарына, мұғалімдеріне бізде сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа рахмет, сау бол. Ойынды соңына дейін көр. Достар, бұл ойын қиялымызды ұшқыр етіп, логикамызды дамытады. Сондай ақ, есте сақтау қабілетін де жақсартады. Сендерге сәттілік тілеймін, достар. Студиямыздың байланыс нөмірлері 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8, 717-2. Жеңімпаздарымызға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлықтарымыз бар екенін естеріңізден шығармаңдар. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем, сен тікелей эфирдесің? Есімің кім? Марғұлан. Марғұлан, жасың нешеде? Алтыда. Бәрекелді, қай қаладан хабарласып отырсың? Орал қаласы. Тамаша. Ойын шартымен танысың ғой, иә? Иә. Ендеше ойынымызды бастайық. Экранға ойын берілсін. Мінекей, суреттер экранға берілді. Қай суретті таңдайсың? Екінші. Арғылам. Қайсы? Екінші. Жақсы, екінші суретті таңдадың. Сен шапшаң және мұқият қимылдасаң, жеңімпаз атанатының сөзсіз. Сонымен ойынымызды бастайық. Мінекей, есіңе сақтап ал, 1, 2, 3. Ойынды бастайық. Мінекей, сандар мен түстерді сәйкестендіруің керек. Бір қараға. Бір қараға. Иә. Төрт жасылға. Төрт жасылға. Бәрекелді. Келесі суретті. Бес. Сонымен. Бес сұрға. Бес сұрға. Тамаша. Марғұлан тездет. Екі розбиге. Екі күлгінге. Бәрекелді. Бес қызылға. Келесі.
5 kızılğa. 7 kızılğa. A? 7 kızılğa. 5-ni qoyıp qoyduq qoy. A, 7 kızılğa. Жақсы. Сүреттің үш бөлігі қалды. Сегіз көкке. Кезек. Сегіз көкке. Алты аққа. Алты аққа. Үш сарыға. Марғылан, өкінішке қарай сүретіміз дұрыс құралмады. Бірақ көңіл күйің түспесін. Сенің әлі екінші мүмкіндігің бар. Сонымен суреттер экранға берілсін. Марғылан, сен мұқият бол. Енді қалған үш суреттің қайсын таңдайсың? Бірінші. Жақсы. Көп еліктерді таңдайсың. Сонымен, сен шапшаң және мұқият қимылда. Сол кезде жеңімпаз атанасың. Сонымен ойынымыз басталсын. Мінекей ойын экранға берілді. Бір, екі. Сонымен уақыт кетті. Сонымен... Алты қызылға, жеті аққа. Алты қызылға, жеті аққа. Шарайсың. Үш сұрға, бір қараға. Үш сұрға, бір қараға. Бәрекелді. Сегіз қараға, бес көкке. Екі көкке. Сегіз сарыға. Екі көкке. Сегіз сарыға. Бес көкке. Бәрекелді. Үш көбелекте дұрыс қарадың. Төрт жасылға, екі күлгінге. Бәрекелді. Сен бір екінші суретті дұрыс құрадың. Енді Марғылан сәлем жолдасаң болады. Не сәлем жолдайсың? Мамаға, папаға, атаға, әжеге. Жақсы, Марғыланның ата-анасына, ата-әжесіне, достарына бізде сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа рахмет, сау бол. Достар, ойынның шартын тағы бірі түсіндіріп өтейін. Бүгінгі ойынымыз ойна ойла деп аталады. Оның шарттары мынадай. Экранда 4 сурет беріледі. Қатысушы өзіне ұнаған 2 суретті таңдайды. Сосын таңдалған суреттер 8 бөлікке бөлініп экранның төмен жағына орналасады. Әр бөлік арнайы сандармен таңбаланады. Міне, осы сандарды қатысушы яшықтарға орналастырып, суретті құрастырып шығу керек. Бір суретті құрастыруға 1,5 минут уақыт беріледі. Екі суретті де жақсылап, есте сақтап дұрыс құрастырған ойыншы бірден жеңімпаз атанады. Судьямыздың байланыс нөмірі 797771, 797772. Астана қаласының коды 8-717-2. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Есімің кім? Есімің Кәусар. Кәусар, жасың нешеде? Жасым 9-да. Бәрекелді, қай қаладан хабарласып отырсың? Атырау қаласынан. Бәрекелді, Атырауда орайы қалай? Жақсы, керемет. Керемет. Ал бізде Астанада күн жылы. Бүгін көктемнің алғашқы күні. Және алғыс айту күні. Сонымен дайын болсаң, суреттер экранға берілсін. Неге суреттер экранға берілді? Дайын болсаң, таңдай ғой. Сонымен... Бірінші сурет. Бірінші сурет. Жақсы. Сен кім бар суретті таңдадың? Дайынсың ба? Иә. Ойын экранға берілсін. Мінекей, ойын экранға берілді, есіне сақтап ал. Ойынды бастайық. Уақыт кетті.
сонымен. Сандар мен сөйлесе сендер. Бір қараға. Бір қараға. Бір қараға. Я. Сонымен. Үш сырға. Үш сырға. Бәрекелі. Сонымен. Бес сарға. Қалай? Бес сарға. Жақсы. Сегіз сарға. Біз бес сарға қойып қойдық қой. Енді ауыстыра алмаймыз. Келесі қайбір түрін астырайық. Уақытың аз қалды, тездет. Екі күлгінге. Екі күлгінге. Жақсы. Сонымен. Алты қызылға. Алты қызылға. Кәусәр, сенің уақытың аяқталды. Сен суретті дұрыс құрай алмадың. Бірақ көңіл күйің түспесін, сенің әлі екінші мүмкіндігің бар. Сонымен суреттер экранға берілсін. Мінекей, суреттер экранға берілді. Бірінші суреттен басқа суреттерді таңда. Қай суретті таңдайсың? Үшінші сурет таңдаймын. Үшінші сурет таңдайсың, көліктерді таңдайсың. Сонымен дайынсың ба? Иә. Ойынды бастайық. Сонымен міне суретті еске сақтап алсаң, түстер мен сандарды сәйкестендір. Бір қараға. Бір қараға. Үш сырға. Үш сырға. Жақсы. Төрт сарға. Төрт сарға. Бәрі келді. Келесі бөлік. Екі көпке. Екі көпке. Алғашқы екі көлікті дұрыс құрадың. Сонымен. Сегіз жасылға. Сегіз жасылға. Бәрекелді. Бес күлгінге. Бес күлгінге. Жеті аққа. Жеті аққа. Алты қызылға. Алты қызылға. Кәусәр, сен суретті дұрыс құрадың. Сені құттықтаймын. Кімге сәлем жолдайсың? Бүгін алғыс айту күні болғандықтан ата-анаңа алғыс айтсаң болады. Мен ата-анама, сыныптастарыма, әжеме, атама алғыс айтам және Шымкент қаласынан сәлем жолдайым. Жақсы. Біз де Кәусәрдің ата-анасына, достарына, таныстарына алғыс айтып сәлем жолдаймыз. Кәусәр, хабарласқаныңа рахмет. Ойынды соңына дейін көр. Сау бол. Қане достар, белсенді болайық. Жеңімпаздарымызға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлықтарымыз бар екенін ұмытпаңдар. Тікелей эфир нөмірін тағы бір рет қайталап өтейін. 79-77-71 және 79-77-72 Астана қаласының коды 8-417-2. Достар, мен барша бізге хабарласқан көрермендерге алғыс айтамын. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар. Сәлем. Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Аян. Аян, жасың нешеде? Жасым 13-те. Бәрекелді.
танысқаныма қуаныштымын. Ха? Сонымен. Бүгінгі ойын шарттарымен танысың ғой, ә? Бүгін біз ойна ойла деген ойын ойнаймыз. Ойын шартымен таныс болсаң, суреттер экранға берілсін. Неке суреттер экранға берілді? Қай суретті таңдайсың? Үшінші. Жақсы, үшінші суретті таңдайсың. Қазір сурет экранға беріледі, сен соны құрап есіңе сақтап ал. Дайын болсаң, ойынды бастайық. Неке ойын экранға берілді? Бір, екі, үш. Кеттік. Уақыт кетті. Сонымен, төмендегі суреттің бөліктерін түстерге сәйкестендір. Біріншісі қараға. Бір қараға, жақсы. Сонымен тағы. Үшіншісі сұрға. Үшіншісі сұрға. Жақсы. Сонымен. Төртіншісі жасылға. Төрт жасылға. Бәрекелді. Аян тезет. Сенің жеңімпаз болуға әлі мүмкіндігің бар. Екіншісі күлгінге. Екі күлгінге. Бәрекелді. Кезет. Келесі бөлік. Сонымен. Келесі бөлікті қайтысқа орналастырамыз. Бес. Бесті қайсыған? Бесті көкке. Бесті көкке. Жақсы. Аян, сенің уақытың аяқталды. Сен бұл суретті дұрыс құрастырып келе жатыр едің, бірақ уақыт жетпей қалды. Көңілің түспесін, сенің әлі екінші мүмкіндігің бар. Сонымен дайын болсаң, суреттер экранға берілсін. Неге қалған үш суреттің қайсысын таңдайсың? Сонымен. Екінші суретті. Жақсы. Құстардың суретін таңдадың. Енді сурет экранға беріледі, сен құрастыруың керек. Бірақ бұл жолы шапшаң қимылда. Сонымен ойын экранға берілсін. Неке ойын басталды. Сонымен. Тоқылдақ үшіншісіге. Қалай? Тоқылдақ үшіншісіне. Қай бөлік санмен айт? Сары. Бірден сегізге дейін. Аян. Санмен айт. Сарыға. Үшті сарыға. Екіншісі қызылға. Екіншісі қызылға. Екіншісі көкке. Қалай? Бесіншісі көкке. Бес көкке. Жақсы. Төрт күлгінге. Төрт күлгінге. Жақсы. Үш. Үш. Үшті қойып қойдық қой. Үш құрға. Үшті қойып қойдық қой. Бір, алты, жеті, сегіз. Осы сандар қалды. Алты сұрға дейсің бе? Иә. Жақсы, алтын сұрға қойық. Аян, сенің уақытың аяқталды. Сен бұл суретті де дұрыс құра алмадың. Бірақ көңіл күйің түспесін. Сен сәлем жолдасаң болады. Кімге сәлем жолдайсың? Ата-анама жолдаймын. Және достарыма. Жақсы. Аянның ата-анасына, достарына сәлем жолдаймыз.
Аян, хабарласқаныңа рахмет. Бізге тағы да хабарлас. Сау бол. Достар, ойнымыз сендерге қызық болып жатыр ма? Ендеше хабарласыңдар. Бар болғаны таңдаған суретті есте сақтап, берілген уақыт ішінде құрастырып шығу керек. Әр қатысушы екі суретті құрастыра алады. Берілген тапсырманы мүдірмей орындасаң, бірден жеңімпаз атанасың. Тікелей эфир нөмірі 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8-717-2. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сонымен, сен тікелей эфирдесің. Байланысасың ба? Достар, байланыс үзіліп кеткен секілді. Достар, сендер хабарласам дегенше, сендерге ақпарат айтып берейін. Достар, бүгін сендерге 1 минутта 7 сантиметр ғана жүретін ұлу туралы қызықты дерек айтып берейін. Ұлу әлемде ең көп тараған жәндік санатына жатады. Ұлулар теңіздің 4800 метр тереңдігіне де 5000 метр биік таудың шыңына да тіршілік етеді. Сонымен қатар, олар суды тазартатын қасиетке ие. Көп жасушалы жәндіктің аяғы көзге көрінбейді. Салмағы 20-25 грамм. Ұзындығы 5 сантиметр. Достар, білесіңдер ме? Олардың жүйке жүйесі 20 мың нейроннан тұрады екен. Олардың көру қабілеті нашар, тек қараңғы мен жарықты ажырата алады. Бір қызығы, төбесіндегі мүйізшелері мұрынның қызметін атқарады екен. Аталған жәндіктің 25 мыңға жуық тісі бар. Достар, аса бағалы саналатын меруерт тас ұлудың бақалшағында болатын естіп едіңдер. Бұрын үнжу маржанды адамдар іздеп теңіз түбіне сүңгитін. 19-шы ғасырдың аяғына қарай Жапон ғалымы Кокити Микимото меруерт тасты үйде өсіру технологиясын ойлап тапқан. Ол да ұлу арқылы жүзеге асырылған. Бақалшақтың ортасын ашып, ішіне моншақ не бесерді салған. Сосын оны арнайы су қоймасына тастаған екен. Мұндай әдіспен теңіз маржанын өсіру үшін 3 жылға жет болған. Әшекей дүкендерінде сатылатын бағалы тастың 90% осындай әдіспен пайда болған деген ақпарат бар. Ұлу туралы ақпарат сендерге ұнады деген ойдамын. Олай болса, ойнымызды әрі қарай жалғастырайық. Бізге хабарласыңдар. Байланыс нөмірлеріміз 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8-717-2. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар. Сәлем. Есімің кім? Есімің кім? Аянат. Аянат, сен тікелей эфирдесің. Жасың нешеде? 6-да. Бәрекелді, ойын шартымен таныссың ғой, иә? Иә. Дайын болсаң, оны ойын экранға берілсін. Мінекей, суреттердің бірін таңда. Тездет. Сен тікелей эфирдесің. Қай суретті таңдайсың? Қай суретті таңдайсың? Аянат. Бол. Үш. Жақсы. Үшін суретті таңдадың. Ойын экранға берілсін. Сурет экранға беріледі. Сен мұқият таңда. Сонымен. Тездет. Ойын экранға берілді. Есіңе сақта және құрастыр. Тездет. Сандар мен сүрет сәйкестендір. Үш сұрға. Жақсы. Аяна. Тездет. Екі күлгінге. Екі күлгінге. Жақсы, жалғастырайық. Аяна, тездет. Аяна, байланысасың ба?
Баян сызылып кеткен секілді достар. Достар, әне міне дегенше, кім тапқыр бағдарламасына берілген уақыт аяқталып қалды. Бізге хабарласуды ұмытпаңдар. Тікелей эфирде келесі кездескенше, сау болыңдар!